Сәлем баршаңызға. Бүгінгі жақсы бір тақырыбымыздың бірі студенттерге арналған, яғни біздің оқып жатқан жас мамандарымызға, болашақ мамандарымызға арналған бірден бір бағдарлама, ол отау наурыз бағдарламасы. Ол біздің отбасы банк арқылы шығып жатқан бағдарлама, 2024-те шыққан пилотный бағдарлама. Міне биыл 2025 жылы екінші жылы жүргізіліп жатыр. Сәл-сәл шарттары өзгертілген. Сондықтан біз биыл 18-ге толған жастарымыз болса, депозит ашуға, келесі жылы осы бағдарламаға қатысуға, өз мүмкіндіктерін сынап көруге шақырамыз. Наурыз бағдарламасы 9%-пен, бар болғаны 10-20% алғашқы жарнаны сала отырып, үй алуға болатын бірден бір мүмкіндік. Әрине ол жастарға арналған мүмкіндік. 18 бен 63 жасын қоса алғанда десек те оның ішінде көп мүмкіндік беріледі 18 бен 35 жас аралығындағы жастарға. Сондықтан жастар қауымы міндетті түрде депозит ашыңыздар, жоқ болса биылдан бастап келесі жылға дайындалыңыздар. Өйткені наурыз бағдарламасына қатысу үшін 2 миллион теңге ақша болуы шарт. Яғни бұл бастапқы жарнаға жатпайды, бірақ сіздердің қатысар кезде салу керек капиталдарыңыз, яғни 2 миллион міндетті түрде депозитіңізде болу керек. Егер де сіз 20 миллионның үйін алам деп шешсеңіз, бұл 2 миллион сіздің бастапқы жарнаңыз болады. Ал егер де сіз 30 миллионның үйін алам деп шешсеңіз, тағы да үстіне 1 миллион қосу керек боласыз. Жастардың стипендиясы өте аз, олар қалай бұнша 20 миллионның, 10 миллионның үйін сол стипендиямен ала алады деп сұрауларыңыз мүмкін. Әрине, ала алмайды, оған жеткіліксіз десе де, олардың соңғы 6 ай үздіксіз алған стипендиясының справкасын әкелген жағдайда, біз оларды доходы бар адам ретінде санаймыз. Және де қосымша 2 сазайемшік сұратамыз, яғни гарант. Ол алысқа бармай-ақ өзінің әке-шешесі болса болады. Сондай-ақ гарант болу үшін кез келген үшінші адам жарай береді. Мейлі ол көршіңіз болсын, мейлі ол досыңыз болсын, мейлі ол құрбыңыз болсын. Сондықтан алаңдамаңыздар гарант жайында. Егер де жақсы араласатын адамдарыңыз бар болса, сол кісілерге сенім артсаңыздар болады. Сол кісілермен келісіп алсаңыздар болады. Біздің банкте ең бір жақсы бір айта кететін нәрсе, сол гарант деген адамды 1 жылдан кейін алып тастау мүмкіндігі бар. Атап айта кетейін, бұндай мүмкіндік басқа банктерде жоқ. Егер сіз 10 жылға ипотека алсаңыз, қасыңызда сізге кепілдік болған адам, яғни гарант болған адам, ол да 10 жыл бойы сізбен бірге сол ипотека үшін жауапты болады. Ал біздің банкте ондай емес. 1 жылдан кейін, егер де сіз өз доходыңызды растай алсаңыз, гарант болған жанды кепілдіктен босата аласыз. Демек, ол кісі 1 жылдан кейін өзі де үй алуға мүмкіндік жасай алады, немесе басқа да өзінің қажеттіліктеріне потребительский кредиттер алса болады. Қазір ешкім гарант болғысы келмейді. Неге? Бірден бір себеп, ол сіздің жәнегі ипотекалық қарызыңыз ол кісінің де мойнында тұрады. Түсінікті, гарант дегеніміз ол сізге құжат түрінде төлесетін адам. Демек, ол кісінің де мойнында жәнегі сіздің ипотекаңыздың қарызы ілініп тұрады. Ілініп тұрғандықтан ол қандай да бір бюроға барып, кредитный бюро болсын, банкке барып болсын, өзінің төлем қабілеттілігін растаған кезде осы шығыны шығып тұрады. Сондықтан нагрузка болғандықтан ол кісіге ешқандай кредит, рассрочка бермеуі мүмкін. Сондықтан енді ол бәрі доходына байланысты, әрине, бермейтіндіктен көбінесе адамдар болғысы келмейді. Және де ұзақ мерзім бойы сен ипотеканы төлеп болғанша, мен саған гарант болып жүре алмаймын, менің де басқа қажеттіліктерім бар деп айтады. Сондықтан егер де біздің банкпен үй аламын деп шешсеңіздер, міндетті түрде осы тұсты атап өтіңіздер. Отбасы банкінде гарант болу мерзімі әрине 1 жылдан 10 жыл, 20 жылға дейін созыла береді, әрине, бірақ 1 жылдан кейін алып тастауға әбден мүмкін. Ол жасалып жатқан нәрселер. Сондықтан гарант адамды кездестіретін кезде 1 жыл ғана болып берші деп айтсаңыздар болады. Студенттер міндетті түрде стипендия алу керек, немесе қосымша табыс жасау керек. Яғни қосымша табысы желательно официально болса өте жақсы, официально болмаса жұмыс орнынан справка келу керек болады 6 айға. Бірақ
егер стипендиясы болмаса жұмысын санамаймыз. Сондықтан жұмыс либо официально болу керек, либо сіз міндетті түрде стипендия алу керексіз, немесе подрабатывать ету керексіз. Осының барлығы бір демде болса өте жақсы. Демек біздің студенттерімізге үй алуға болатын бірден бір бағдарлама ол наурыз бағдарламасы, наурыз және отау бағдарламасы. Бұл біздің 2024-те шыққан пилотный бағдарламаларымыз. Осындай жастарға, жас болашақ мамандарға арналған бағдарламамыз 9% ғана. Бар болғаны 10-20% первоначалкамен алуға болатын бірден бір бағдарлама, мамандарға арналған. Сондықтан міндетті түрде қатысыңыздар, бақтарыңызды сынап көріңіздер. Бұл жерде естулеріңіз мүмкін, балдық жүйемен өтіп кетеді екен ғой, бізде бал жоқ, біз өтпей қаламыз деп. Балы көп адамдардың өтпей қалатын кезі болады. Неге? Өйткені олардың расходы көп болады да, кредитный историясы дұрыс болмайды деген сияқты. Сол кезде өзіңіз сияқты жастарды алға қою мақсатында, жастарды баспанамен қамтамасыз ету мақсатында көбінесе біз мүмкіндікті жастарға береміз. Сондықтан бақтарыңызды сынап көруге шақырамын. Одан ештеңе жоғалтпайсыздар. Қатыспаймын деп шешкен жағдайда салған ақшаларыңызды шешіп ала аласыздар қайтадан, кез келген уақытта. Бірақ мен айтар едім, биыл өтпесеңіз, келесі жылы міндетті түрде өтесіз. Сондықтан бұл әлі де 5 жыл бойы болатын бағдарлама, 5 жыл бойы қатысып албаңыздар. Кейін бұндай алғашқы 10%-ық жарнамен бағдарлама шықпауы неғайбыл. Ал сіздер 50%-ті жинау, білесіздер, барлық адамға қиын. Оның ішінде жастарға тем более. Сондықтан өз мүмкіндіктеріңізді жібермей қатысыңыздар. Ал студенттер, мен сіздерді күтемін. Міндетті түрде жазыңыздар, жеке консультация алыңыздар. Осы видеоны керек деп таныған адамдарға жіберіңіздер, өздеріңіз сияқты жас мамандарға жіберіңіздер. Былтыр, биыл болашақта колледжге түсетін мамандарға, болашақта 18-ге толатын жандарға жіберіңіз. Әрине ол 6 ай стипендия алу керек. Соның барлығын ойластыра жүріңіздер. Мамаларыңызға жіберіп қойыңыздар, ата-аналарыңызға. Өйткені бәрін біз әлі де ата-анамен ақылдасамыз, 18-ге толсақ та. Сондықтан ата-аналарыңызға жіберіп қойыңыздар, дос құрбыларыңызға жіберіп қойыңыздар. Егер мүмкіндіктері болса, жұмыс істеп жүрген болса, қосымша. Бәріміз де білеміз, студент болып оқи жүріп түнгі ауысымда жұмыс жасайтын қыздар болады, 1-2 сағаттық подрабатывать жасайтын қыздар болады. Вот сондай жанталасып жүрген қыздарға, ұлдарға міндетті түрде осындай бағдарламаны бөлісіп жіберіп қою керек ақпараттарды. Квартирада жүргенше, жатақханада жүргенше өздерінің болашақ баспанасында тұратын болсын. Сау болыңыздар, барлық жан баспаналы болсын.